Түркияның Бурса қаласы түркі әлемінің мәдени астанасы мәртебесін Әзербайжанның Шуша қаласына табыстады. Осыған орай түркі мемлекеттерінен келген өкілдер бас қосып, бауырлас елдердің өнерпаздары концерт қойды. Түркі әлемінің мәдени астанасы мәртебесін беру дәстүрі 2012 жылы басталған еді. Ең алғаш бұл атақ Астана қаласына берілді. Ал 2017 жылы бұл мәртебеге түбі бір түркі жұртының рухани астанасы Түркістан ие болды. Ендігі кезек өткен жылы азат етілген Қарабақтағы Әзербайжанның Шуша қаласында. Бұлғы мәдени Астана Бурсада 50-ден аса түрлі іс-шара ұйымдастырылды. Олардың қатарында түркі тарихына таңба басқан Құтлық қаған ескерткішін таныстыру және бүкіл әлемдік көшпенділер ойындар сияқты ауқымды шаралар да бар. Bu etkinlikte açılışlarında bulunduk. Bursa Destirli Sadagatu Kaumdastık retinde birkaçar şaralarda halkımızın köne sportlık oynörünün paş etuge tırstık. Tuğustas elderden gelgen ertesterimizden tanısıp, baylan sorun attık. Aldağı uaqta, baska da jobalarda osılay bas kosamız degen niyettemiz.